Баршаларыңызға сәлем, достар! Қош келдіңіздер менің каналыма. Бүгін біз үй жағдайда компот жасаймыз. Жасау жолымен мен көрсетіп кетемін. Қалай дайындайтынымды. Видео қызықты болса, менімен бірге болыңыздар. Ал ең алдымен бізге керек кастрюль. Одан соң фильтрдан алынған су. Астын қосамыз. Үлкен отқа қосып қоямыз. Ал менде осындай мұздатқышта қатырылған жеміс жидектер бар. Яғни ол менде слива, абрикос, яғни өрік, мынадай персик бар. Мына жақта шие мен черешня бар. Кішкене мен лимон қосамын және де имбирь. Бәрі менде қатырылған күйінде тұр. Свежий күйінде алманы да қосып жіберемін. Осылай дәм беру үшін. Ал сіздерде не бар, соны үйде қосуға болады. Мандарин қосуға болады, апельсин қосуға болады. Сіздерге көрсетіп кетейін дегенмін. Міне, менде осындай слива. Мен осылай аламын да мұздатқышқа салып қоямын. Менде шие. Ол да жақсы, міне, бір компотқа қайнатқан кезде жақсы түс береді, жақсы осындай витамин, яғни өте пайдалы. Ал енді қайнайын деп жатқан кезде суымыз мен жаймендеп жаңағы жеміс жидектерді саламын. Алма кетті, салдым. Жаймендеп қайнайын деп жатқан суға жаймендеп саламыз. Осындай түрде сала беремін. Өзі жаймендеп ериді, ішінде піседі. Ештеңе етпейді. Осылай салсақ та өзі де ішінен пісіп дәм береді. Мынау имбирь менікі. Кішкене қалған мандарин, слива, өрік. Кішкене осындай кесілген лимон. Бәрі менде қатырылған. Менде мына жақта черешня мен вишня, шие. Енді осы жаймендеп осылай қайнатамыз. 10-15 минут. Ал достар, менде компот қайнады. Шамамен 15 минут бойы қайнаттым. Мінекей осындай болып шығады. Компот өте иісі деген керемет. Осындай әдіспен істеп көріңіздер. Ал достар, менде компот дайын. Осылай ситаға құямыз. Мінекей осындай менде пісті, дайын болды компот. Қантты мен дайындап қойдым. Қант мен көп салмаймын. Өйткені біз бір кішкене қышқылдау жақсы көреміз. Қышқыл және тәтті. Қатты тәтті біз ұнатпаймыз. Сондықтан да мен 3-4 қасық саламын. 1, 2, 3, 4. Одан кейін жақсылап тұрып араластырамыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Араластырайыншы. Сіздерге қазір көрсетемін. Компот дайын. Қазір ыстық болып тұр. Достар, міне компот осындай шығады. Өте керемет, қонақтарға да беруге болады. Иммунитетті көтеруге болады. Менімен болғандарыңызға көп-көп рахмет. Сіздермен болған Динара. Келесі кездескенше.